Мен Абай Аймұқан 1961 жылы 6 айдың 12-сі Бордо облысы Арасан ауданында дүниеге келді. 2013 жылы Қазақстанға қоныс аударып, 2018 жылы азаматтық алдым. 2017 жылдан бастап менің Қытайда алып жатқан пенсиям себепсіз тоқтатып тастады. Мен сол жаққа бір өмір еңбегім сіңіп, сол жақтан алған пенсиямды тоқтатып тастады. Мен Қазақстан сыртқы істер министрінен Қазақстан президенті Қасым Жомарттан Тоқаевтан халықаралық бірлескен ұйымнан көмек сұраймын.